Жетісай ауданында ағымдағы жылдың 9 айында ауыл шаруашылығы өнімінің көлемі 17 миллиард 448 миллион теңгеге жеткен. Бұдан өзге биыл өнеркәсіп саласы бойынша да жоғары нәтиже көрсеткен Жетісай ауданында тиісті саладағы өнім көлемі 37 миллиард теңгеге жуықтап, аймақта өңдеу өнеркәсібі қарқын ала бастаған. Бұл туралы аудан әкімі Жамантай Бейсенбаев 9 айдың қорытындысы бойынша бақ өкілдеріне арнап өткізген арнайы баспасөз жиынында мәлім етті. Жетісай ауданының әкімі Жамантай Бейсенбаев 2020 жылдың 9 айында атқарылған жұмыстар барысын баспасөз жиынында жан-жақты баяндады. Оның айтуынша, жыл санап ауданның әлеуметтік-экономикалық ахуалы жақсарып, бірқатар салаларда серпіліс байқалып келеді. Айталық, ағымдағы жылдың 9 айында Жетісай ауданы бюджетінің кіріс бөлігі 1 миллиард 441 миллион теңгені құрап, сәйкес кезеңмен салыстырғанда өсу қарқыны 7.9% құраған. Ал өнеркәсіп кәсіпорындарында 36 миллиард 910 миллион теңгенің өнімі өндіріліп, жаңа жұмыс орындары ашылған. 4-ші деңгейлі бюджет есебінен атқарылған жұмыстар тоқтала кететін болсақ, 122 миллион теңгеге тиісті жұмыстар жүргізілді. Бұл жерде жарықсыз шамдарды орнатуға көгалдандыру, абаттандыру, тазалық жұмыстарына, көшелерді жөндеу, аяқ жол салу, ойын алаңшаларын орнату, бұрынғы ескі ғимараттарымыздың шатырларын басқасын ауыстыру, жөндеу жұмыстарын және үлкен проблеманың бірі мына жол белгілері басқалары болатын еді, көп жылдан бері шешілмей жатқан. Мына оғанда біз 3-9 миллион теңге қаржы қарап, 4-ші деңгейлі бюджеттен біз бұғанда осындай тиісті жұмыстар жүргіздік. Ал дипломмен ауылға бағдарламасы бойынша біз биылғы жылы 250 адамға 66,3 миллион теңге қаржы бөліп, бюджеттік несиені 20-ші жылы 76 азаматымызға 316 миллион теңге қаржы бөлдік. Биылғы ауыл шаруашылығы маусымы да жетісайлық шаруалар үшін қолайлы болған. Себебі жергілікті еңбеккерлердің жаз бойғы төккен терлері ақталып, диқан қауымы мол өнімге қол жеткізді. Айталық, ағымдағы жылдың 9 айында өндірілген ауыл шаруашылығы өнімдерінің жалпы құны 17 миллиард 448 миллион теңгеден асып, сәйкес кезеңмен салыстырғанда 1 миллиард теңгеге артық орындалған. Біздегі ауыл шаруашылығындағы ең үлкен проблеманың бірі мына сумен қамтамасыз ету болатынды. Көктемнің кезінде су болмай қалады, жазда шілденің кезінде ол кезде де судың тапшылығы неғып, мына судан мына жер кетіп қалды, мына жер басқа болды, мына жерге су жетпей қалды дейтін еді. Біз экология министрін, тағы да су ресурстар комитетін көктемнен бастап жинап, Машканалмен жұмыс істедік. Жылда Машканалды біз әптен халықты 1-2 тарықтырып алып барып суды қосатын тұғымыз. А биылғы жылы біз көктемгі су бастау маусымына дейін Машканалды толық тазартып, бұрынғы аввал болып, қайта-қайта құлап жатқан жерлерді бірнеше экспертный комиссиялар, басқалар келіп, оның бәрін ретке қойды. Арнайы Қарағандыдан су тазартқыш, нелерді арқтар тазартқыштарды әкеліп, солармен тазалау, басқа қылудың есебінен, оншамынша Өзбекстан Республикасынан су тапшы болған кезінде, біз Машканал арқылы жүріп жасап, халық, шаруаларымыз судан ешқандай тапшылық көрген жоқ. Міне соның есебінен жалпы ауыл шаруашылығында өнімділіктің барлығы сол былтырғы кезеңмен салыстырғанда ілгерілік бар. Бұл жерде тек мақтадан сол былтырғы өрімге қарағанда пока бір центнерге дамын төмен жеріміз бар, бірақ мақта терімі қазір екінші терім, басқасы жалғасып жатыр. Бір сөзбен айтқанда, биылғы жылы егін шаруашылығында судан ешқандай тапшылық, басқалық көрсетілген жоқ. Бұл жерде біз Өмірзақ Естайұлының жұмысын атап өтуіміз керек. Өмірзақ Естайұлы Өзбекстанға бір емес, бірнеше рет барып, кезең-кезеңмен әр айға графиктарын бөліп берді. Сөйтіп сол графиктарын орындалуын қадағалап, тиісті жұмыстарды уақытында дер кезінде жүргізгеннің арқасында биылғы жылы біздің ауданның шаруаларын бірде-біреу ешқандай судан, басқадан тапшылық көрген жоқ. Жетісай ауданындағы негізгі кәсіптің бірі ауыл шаруашылығы саласы. Бұл ретте негізінен мақта мен бақша дақылдарын көптеп өсіретін жергілікті диқандардың аграрлық саладағы үлестері басым. Мәселен, аймақтың ауыл шаруашылығы саласында биыл 78 мың гектардан астам жер игеріліп, егістік алқабының көлемі арта түскен.
Айталық бейл аудан шаруалары 17 мін гектарға бақша дақылдар, яғни қарбыз егіп оның әр гектарынан орты сеппен 30-40 тоннадан өнім алған. Сондықтан жетсайдың қарбыздары еліміздің бірнеше облыстарымен қатар Ресейге де экспортталып жүр. Жолда сіздерде мақтадан мәселе тұрмдай, мақтаны жинау кезінде. Бұйылда үлкен дауылы мәселеге оласы десек, ол мақта мәселесі. Одан кейін мақтаның қабылдау сәтінде ордабасы ауданы 160 теңгеге көтергеннен кейін мақтарал жетсай ауданында мақта қабылдайтын зауыттан бірден 150 теңгеге көтеріп шыға келді. Яғни ауданның мүмкіндігі облыс араласқанға дейін жетпей ме? Бұл жерде жалпы сіздер тарапынан мысалы түсіндіру жұмыстары осы мақта зауытының бәрі ұзақта тұр ма? Сіздердің аудандарыңыздың тұрғындары неліктен жылда осындай жағдай орын алып отыр? Әлеуметтік желіде кейбір азаматтар жетсай ауданының атынан ол Алматыда Астанада тұратын азаматтар бұрын сол жерде тұрып кеткен азаматтар бірекінен шығарды. Ол былтырғы записьтері бар, биылғы жасаған записьтер. Біз осы мақта терім науқанының алдында барлық ауылдық округтарда әрбір ауылмен тиісті жұмыстар жүргізгенде біз оларға бір мәселені көтердік. Біз дақылдарды егеде білуіміз керек, оны сатада білуіміз керек. Сатудың ең жоғарғы варианттарында оларға ұсыныс жасадық. Егер сіздер бүгінгі таңда терімге қаржыларыңыз болмайтын болса, теретінге ғана сумманы бүгінгі бағамен өткізіп авансқа, қалған бала құныға хранинеге қойыңыздар. Баға мына мировой рынокта мақтаның егістік көлемі аз. Егістік көп жерде су алып кетті, басқалар болды, соған қалайды қаламайды көтеріледі. Бұны бала құныға тапсырыңыздар. Бала құныға тапсырсаңыздар, қазір бала құныға тапсырған, қазір мақтаның бір тонна бала құнысының өзі 1450 болды. Қазір 170 теңгеге шықты. Сонда сіздер ұтылмайсыздар деп. Ал біздің шаруалардың өздері шығып, біздің бағамыз мынандай, басқамыз деген жоқ. 150, 140-қа шықты, 145-ке шықты, 150-ге шықты, 160, қазір 170-ден де төлеп атқан заводтарымыз бар. Бұл жерде жәндегі имін шаруалар, істеп атқан шаруалар емес, сол шаруаларға жанашыр болып, сол жылдағы болатын проблеманы көтеріп жүрген азаматтар біздің солды жәндегі егістік алқабында жұмыс істеп атқан адамдардан ондай азаматтар шыққан жоқ. Ана ең бірінші бастап шыққан азамат ол Астана қаласының тұрғыны, бірақ жетсай ауданының тұрғыны ол. Ауылға келгенде берді ме, басқа да берді ме, алды да кетті, бір нені берді де кетті. Оны әр жаққа тастап, басқа сондай әртүрлі жағдайлар болды. Ал бірақ біздің шаруалардан ондай не, ал бір шаруалар мен әр циклдің әр ненің алдында осындай тиісті жұмыстар жүргізіп жатырмыз. Бүгінгі таңда жетсай ауданындағы 113 елді мекеннің 52-сі табиғи газбен қамтылған. Бұл көрсеткіш көгілдір отынға қосылған халық санының 46% құрайды. Осы орайда Жылсов, Сейфуллин, Шаблан Ділдәбеков және Жаңадала елді мекендеріне көгілдір отын тарту жұмыстары биылғы жылы қарқынды жүзеге асырылып келеді. Абай Марфайдар Есқұлов, Айға қоғамдық телеарнасы.